Баршаңызға сәлем достар. Бүгін мен пеште балық пісіремін. Достар, тек қана балық емес, көкөністермен бірге пісіретін боламыз. Бізге 2 балық қажет. 2 балығымызды жақсылап тазалап аламыз. Міне достар, балығымызды қанаттарын кесіп тазалап болған соң, картошкамызды осылай етіп турап, барлығын араластырып, маринадтап аламыз. Достар, мен картошкаға тұзымызды, қара бұрышымызды, қызыл бұрышымызды, тағы да басқа да приправаларды қосып, зәйтүн майын қосып араластырып алдым. Тағы да бөлек ыдысқа пиязымызды, укробымызды, болгарскийлерімізді қосып, барлығын араластырып аламыз. Достар, менде мұздатылған болгарский, сіздердің өздеріңіз қалауларыңызша қалаған көкөністерді қоссаңыздар да болады. Лимонымыздың жарты бөлігін ыдысымызға сығып аламыз. Оның үстіне тұзымызды қосып, кинза, перец бұрыштарымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Мына 2 балығымыздың біреуін аламыз да іштеріне, сырттарына жақсылап тұзбен бұрышымызды жағып шығамыз.
Балығымызды kesіп аламыз. Міне достар, екі балығымызды да кесіп алдық. Енді лимондарымызды турап аламыз. Достар, міне соңғы этапқа да келдік. Ыдысымызды майлап аламыз да, оның үстіне кішкене пияздарымызды қосамыз. Сосын екі балығымызды қойып шығып, балықтың ішіне мына пияздарымызды тығып шығамыз. Міне достар, енді картошкаларын жан-жанына қойып шығамыз. Сосын лимондарымызды кесілген жерлеріне тығып шығамыз да, духовкаға 180 градусқа 1 сағаттай пісіретін боламыз. Яғни 1 сағатта дайын болады. Міне енді үстіне кішкене тұз себіп шығамыз. Помидорларымызды қойып шығамыз. Міне достар, біздің балығымыз дайын болды. Өте иісі бұрқырап, әдемі шығып тұр. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Сіздерге ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Ас болсын.